sizge, bükül ucumunuzga, iyilik yolunda yenbeklerinizge tabız, denderinizge sağlık, ot baslarınızga kut bereke gelsin deyip bildirem, avdan akımım, osunda kutluk tavukattım, avdanlık işkistör bölümünün bastığım, milice patpolkovnigi Abdumalık Kaynazar'a tapsır ötünüz edinizdir. Bu bölümünün engerisi Emir Rüsbek'ke. Avdandık Darındı Balılar Mektebi İnternatının direktörü Zinabdi Şirmagambet Mırzağa. Осындай алғыс хат аудандық орта мектебінің директоры Зоя Орғараева ханымға. Зоя Орғараева, Әбдіменік Қайназар. Muhtar Abu Talip, Orta Mektep'in direktörü. Gel, gel. Gel. Orta Mektep'in direktörü Gülbarşın Turganbayeva hanımga. Orta Mektep'in direktörü Yergali İlyasov Mırzağa. Аудан орталығында орта мектептің директоры Манас Тұрлыбаев Мырзаға. Тұрлыбаев. Жанаділов Мырзаға. Құрметті Жаңаорғанның тұрғындары, адам келет, адам кетет, әкім келіп, мысалға ода кетеді, Балтабай қалады. Бірақ та Жаңаорғанның тұрғындарының бәрі өзгерді, еңбектің гүлі жемісін беріп жатыр, сондықтан да мен нәкеңе рахмет. Қарғадайындар, мына Балтекен кетет дегенмен пенсияға дейін жұмсасайым кетпейм мен бұл жерден. Жаңаорғанның халқы құшақ жайып қарсы алды. Бұл елге, бұл киелі жерге біз қарыздармыз. Былтырғы егемендіктің 10 жылдығында бүкіл әкімдердің, бүкіл әлгі саяси мемлекеттік қызметкерлердің арасында мемлекеттік орден алған мен әкіммін, соны таққан Жаңаорғанның жері, елі әлі өтейтін міндетіміз бар, ешқайда кетпеймін мен. Сондықтан ағайындар, мынау ең соңғы мына мерекені сіздермен құттықтай тұрып, осында ардагерлеріміз, жастарымыз, қарияларымыз бәрі тұр, менің айтайын дегенім, елдің жердің сәнін келтіретін ол тазалықпен көркейту мәселесі. Ата бабамыз әр наурызда, наурыз мерекесінде өзінің ауласын, отырған жерін, көшесін, тұрғын мекенін тазалаған. Міне соған байланысты біз екі айлық жарияладық. Енді менің сіздерден, бәрілеріңізден өтінішім, ел жер көгерсін десе осыған үлес қоссаңыздар. Жылда әрбір Жаңаорғандық өзінің туған жерінде, ауласында, көшесінде, кез келген жерде міндет қойымыз бір шыбық өсіріп, соны әлгі тәрбиелеу керек. Сонда жылына Жаңаорған ауданында 70 мың ағаш егіледі екен. Саялы ағаш болсын, жеміс ағашы болсын. Жыл сайын біз 70 мың ағаштан егіп отыратын болсақ, еліміз, жеріміз көгерер. Көркейіп, бұрынғы ағаштардың орнына жаңа ағаштар өсетін болады. Сондықтан осыған үлес қоссаңыздар деген тілегіміз бар. Ал ағайындар, мереке құтты болсын. Мынау жайылған барлық дастарханнан дәм татып, наурыз көжеден дәм татып, мерекеге мерекелеп, өлең тыңдап, жыр тыңдап, бір-бірлеріңізбенен қауышып, құшақтасып, елдің, халықтың бірлігіне байланысты мерекені ортақ мереке етіп өткізейік. Мереке құтты болсын.